Еліміздегі балабақша кезегі күрделі мәселеге айналды. Бүгінде балғындар үшін мектепке дейінгі мекемеге бас соғу арман болды. Депутат Талғат Ерғалиев бақшаға орналастыру жүйесін сынға алып, осылай деп дабыл қақты. Мәжілісменнің айтуынша, еліміз бойынша 6 жасқа дейінгі 545 мың бала ұзын сонар кезекте тұр. Оның басым бөлігі бақшаға аяқ баспай бірден мектепке барады. Түйткілді мәселе ата-аналарды да тығырыққа тіреп отыр деген Ерғалиев арнайы электронды портал әзірлеуді ұсынды. Депутатская фракция ДПА Ақжол. Ақжол фракциясы білім және ғылым министрін балаларды балабақшаға орналастыру жүйесін қайта қарауға шақырады. Кезекке тұру мәселесін электронды портал арқылы жүзеге асыру керек. Жалпы, бұл жүйеге адамды қатыстырмау керек деп ойлаймын. Және тұрғын үйлердің бірінші қабатында бақша ашуға рұқсат беруді жеңілдету маңызды.